Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Ресей Украинаға бірнеше күнде шабуыл жасауы мүмкін. Ақ үйде өткен баспасөз мәслихатында АҞШ президенті осылай деп мәлімдеді. Джо Байден Владимир Путиннің елге басып кіру туралы жоспар құрғанына сенімді. Осы орайда АҞШ президенті Украинаға қолдау көрсетіп, қару-жарақ жеткізетінін жасырмады. Бірақ өз әскерін жібермейтінін айтты. Егер Ресей Украинаға басып кірсе, АҞШ пен оның одақтастары қатаң санкция саламыз деп сес көрсетті. Ал Мәскеу осыған дейін бұл ақпаратты бірнеше рет жоққа шығарып, батыс елдерін ахуалды әдейі ушықтырып отыр деп айыптаған еді. Russia can still choose diplomacy. Ресей әлде дипломатиялық жолды таңдай алады. Қазір шиеленісті бәсеңдетіп, келісімге келуге кеш емес. Ресей ақпанның 24-ті күні осы елдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров пен мемлекеттік хатшы Энтони Блинкеннің кездесу өткізуіне келісті. Егер Ресей осы күнге дейін әскери қимылдарға баратын болса, онда келіссөз болмайды деген сөз. Мәскеу үшін мұндай қадамның салдары ауыр болады. Еуропалық одақ, АҞШ және НАТО-ға мүше елдердің басшылары Украинаға қатысты ахуалды дереу тұрақтандыруға үндейді. Бұл туралы Еуропалық кеңес басшысы Шарль Мишель өзінің Твиттердегі парақшасында жазды. Телефон арқылы байланысқан Америка және Трансатлантика елдерінің басшылары Ресей мен Украина арасында болып жатқан соңғы оқиғалар талқылады. Дипломатиялық саясатты қолдайтын Еуроодақ Украинаға қолдау білдіреді деді Шарль Мишель. Украина мәселесін талқылау үшін Еуроодақтың сыртқы істер министрлері 21 ақпан күні Брюссельде кездеспекші. Оған Украинаның сыртқы істер министрі Дмитрий Кулеба да қатысады. Туризм саласында жұмыс істейтін отандық кәсіпкерлер биылдан бастап мемлекеттік қолдауға ие болады. Субсидия нысандардың құрылысына ғана емес, сондай-ақ абаттандырылған дәретханаларды күтіп ұстауға да қарастырылған. Шығындарды өтеуге өтінімдер 1 наурызға дейін берілу керек дейді жауапты мамандар. Имантау Шалқар курорттық аймағында биыл жалпы соммасы 2 миллиард теңгенің 15 жобасы жүзеге асады. Нәтижесінде жыл бойы жұмыс істейтін демалыс орындарының саны 2 есе артады. Қазір олардың саны 6-ға жетті. Билік аталған демеу қаржы тығырықтан шығуға мүмкіндік береді дейді. Бұл қаржы туристік объектілерді салуға және қайта жаңғыртуға кеткен шығындардың бір бөлігін өтейді. Нақтырақ айтсақ, кәсіпкерге сараптама қорытындысы көрсеткен соманың 10% көлемінде субсидия беріледі. Егер туристік мақсатқа көлік алсаңыз 25, ал жол бойындағы сервистік объектілерді салуға 10% көлемінде демеу қаржы беріледі. Мұнымен қоса санитарлық гигиеналық тораптарды ұстауға ай сайын 83 300 теңгеден беріледі. Маңғыстау облысында мемлекеттен қайтарымсыз грант алып, бизнес бастаған ауылдықтар жерлестерін жұмыспен қамтып жатыр. Былтыр Түпқараған ауданында грант ұтқан 55 тұрғын кәсібін дөңгелеткен. Соның бірі жеңіл көлік бөлшегін құрастыру цехін ашты. Мұндай жоба өңірде алғаш рет қолға алынған. Өңірдегі тілшіміз сөз алады. Мұндай цех Маңғыстау өңірінде әзірге жалғыз. Түпқараған ауданының тұрғыны шағын кәсіпорынды биыл іске қосты. Кәсіпкер бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында 5 миллион теңге грант жеңіп алған. Көлік бамперін құрастыратын кәсіпорынға тапсырыс толассыз түсіп жатыр. Мұндағы екі жұмысшы отандық әрі шетелдік машиналардың бөлшегін жасап жүр. Шикізат өзге елден келеді. Оригинал машинаның бамперін алып, содан біз матрица қалып саймыз. Сол қалып салғаннан кейін сол қалыптан уже ары қарай бамперлер шыға бастайды. Стекломат, смала деген заттардан шығады, құрластырылады. Россиядан кетеді арай. Россияға Финляндиядан кетеді. Ауыл кәсіпкерлері мемлекеттен қаржылай қолдау алып қана қоймай, өңірлік бағдарламанда шарапатын көріп отыр. Солардың бірі Тәжихан Үздірова. Тәжірибелі дәрігер зейнетке шыққасын бизнеске бет бұрған. Ақшұқыр ауылында емхана тұрғызып, 23 адамдан жұмыс қалыпты. Өзім бастадым, өз күшіммен. Содан 1% кредит алып, осыны үлкейтіп салдым. Керекті құрал жабдықтардың бәрі заманауи түгел қамтылған. Ең соңғы алып отырғаным осы рентген аппараты. Халықтың алды келіп уже сұрап жатыр. Қашан қосасыз, қашан қосасыз, қалаға барғымыз келмейді, барсақ очередь, барлық жерге барсақ деп. Келген бізге пациенттер сақтандырылған болса, тегін алады. 2021 жылдың қорытындысымен 34 кәсіпкеріміз шағын несие алды.
312 milyon tengege 41 жаңа жұмыс орнын құрды. 14 кәсіпкеріміз 30 миллион теңге арғайсы көлемінде мемлекеттік қолдау алды. Одан бөлек Таушық ауылы дейміз, бұл жерде балықты ұстатылған үйінде жасап шығару бұл кісілерден несие алды 4 миллион теңге көлемінде. Түпқарағанда жылыжай бизнесі де көркейіп келеді. Мәселен, Ақшұқыр тұрғыны былдыр 140 тонна өнім алған. Қайтарымсыз грант қаржысын газ құбырын тартуға жұмсап жатқанын айтады. Көлемі 1 гектарлық жылыжай биылдан бастап жыл бойы үзіліссіз жұмыс істемек. Жазға қарай 15 адам жұмысқа алынады. Өткені 250 тоннадан қияр қызанақ жинау жоспарда тұр. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Түркістан облысының Арыс қаласында 100 гектар егістік жерге жаңбырлатып суару технологиясы енгізілуде. Нәтижесінде мал азығы саналатын жоңышқадан енді мол өнім алуға мүмкіндік тумақ. Яғни шаруалар өнімді 5-6 рет орып алатын болады. Бұл жоба сәуір айында басталады. 30-ға жуық жергілікті тұрғын тұрақты жұмысқа тартылады. Жаңбырлатып суару арқылы бір алқаптан еселеп мал азығын өндіруді көздеген кәсіпкер жобаны 600 гектарға дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Жаңбырлатып суару өте тиімді, әрі суды үнемді пайдаланамыз. Ол кісілер жаңа дариядан суды әкеліп, өзінің қойма бассейні істеп жатыр. Бассейнге құямыз. Егер су тапшылығы болған жағдайда біз жанан тік дренаж қазып, құдық қазып, сол арқылы суды толтырып, сонымен пайдаланамыз деп жатыр. Түркістан облысында кәсіпкер саңырауқұлақ өсіріп, табысқа кенеліп отыр. Сайрам ауданы Қарасу ауылының тұрғыны голландиялық технологиямен жабдықталған жылыжайда қозықұйрықтың жергілікті сортын егіп кәсібін дамытуда. Кәсіпкер өткен жылы мұнда саңырауқұлақ өсіру үшін 12 бөлме жасақтаған. Әзірге соның үшеуіне 600 қапшық қозықұйрық ұрығын орналастырып, ай сайын 5 тонна өнім жинайтынын айтады. Жылына 60 тоннаға дейін өнім алуға мүмкіндік бар екен. Бағбанның айтуынша, дайын өнімге Сайрам ауданынан бөлек Шымкент, Алматы қалалары мен Түркістан, Жамбыл облыстарында да сұраныс өте жоғары. Тонна шығару үшін күніне бәрін қосуымыз керек 12 комдан. Өтінде бір күнде шығара аламыз 1 тоннан. Сол жай-жай қосып келе жатырмыз. Прибыль бір-біріне жалғап. Өзіміздің қаражатқа істеп жатырмыз қазіргі таңда. Бір жылда қосамыз деп жатырмыз бәрін. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шарылымдарда қайта жүздескенше аман болыңыздар.